Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қайталанатын үлгілер. Бүгінгі сабақта үйренеміз суреттің өлшемін өзгерту, бағытын ауыстыру, суреттің бөлігін көшіру арқылы симметриялы сурет салу. Тақырыпқа байланысты сөздікті дәптерімізге жазып алайық. Қайталанатын үлгілерді біз күнделікті өмірде кездестіреміз. Мәселен, кигіз үй, домбыра, ою. Қайталанатын үлгілер дегеніміз нысанның бір-біріне ұқсайтын және бірнеше рет қайталанатын үлгілер болып табылады. Симметрия ұғымымен біз математикадан таныспыз. Симметрия дегеніміз қандай да бір заттың екі жағының бірдей болуы, тепе-тең болуы. Симметриялы нысандарды Paint бағдарламасында салған уақыттарда мына құралдарды пайдаланамыз. Көшіру, қию, ерекшелеу, бұру, ю. Суреттерді бұру үшін бұру құралы қолданылады. Ол 90-180 градусқа дейін бөле алады. Тапсырма. Paint бағдарламасында өзіміздің суретімізді салып көрейік. Керекті фигурамен суретімізді салып аламыз. Ішін керекті түспен қию арқылы бояймыз. Берілген суретті белгілеу үшін белгілеу батырмасын басамыз және суретіміздің керекті бөлігін белгілеп аламыз. Көшіру үшін копировать батырмасын басамыз және ставить батырмасымен қоямыз. Суретімізді симметриялы жасау үшін бұрамыз. Ол үшін бұру батырмасына бұрамыз. Суретімізді жалғастырамыз. Біздің симметриялы фигурамыз пайда болды. Суретті перне тақта арқылы көшіруді үйренеміз. Мысалы, домбыра шеңбер сызғым. Осы шеңберді белгілеу арқылы, яғни белгілеп аламыз шеңберімізді. Және де контрол батырмасын басып тұрып суретімізді тартса, біздің суретіміз көшірмесін ала аламыз. Ал шрифт батырмасын ұстап тұрып басатын болса, онда біз із қалдыру арқылы суретімізді жасайтын боламыз. Сұрақтарға жазбаша жауап беріңіз. Жарайсың. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.